Физика бойынша электрондық оқыту ресурстарын құру үшін авторлық бағдарламалық жасақтама. Төртінші дәріс. Жоспары. Бірінші. Білім беру жүйесіндегі аппараттандырудың электрондық оқулықтардың орны. Екінші. Электрондық оқулық. Үшінші. Электрондық оқуды құрастырудың сақтамалары. Еліміздің ертеңгі бүгінгі жас ұрпақтың қолында. Ал жас ұрпақтың тағдыры ұстаздардың қолында. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Қоғамдағы саяси экономикалық мәдени өзгерістерге байланысты оқыту жүйесінде де өзгертулер енгізіледі. Мемлекеттік бағдарламада оқу үрдісіне ақпараттық-коммуникативтік технологияларды кеңінен пайдалану жалпы білім беруді дамытудың басты бағыттарының бірі деп атап көрсетілген. Қазіргі заманғы ақпараттық технологияның әрбір студент пен оқушының білім алу үрдісіне шығармашылық қабілетін дамытуға айқын мүмкіндік береді. Балаға білім бергенде алыстан жаққа, таныстан жатқа көшіп, жаңа білімді ескі білімге байлап беру керек. Мағжан Жұмабай. Дәстүрлі оқытудың меңгерудің 4 деңгейден тұрады. Репродуктивтік, эвристикалық, шығармашылық, алгоритмдік. Жаңа ақпаратты коммуникациялық технологиялар бағыттары. Электронды оқулық, телекоммуникациялық технологиялар, мультимедиалық және гипермәтіндік технологиялар, қашықтан оқыту, басқару, интернет желісі арқылы. Мақсаттары. Оқу әдістемелік электронды кешенді құру. Әдістемелік веб-сайттар ашу, компьютерлік желілерді пайдалану, бағдарламалау ортасында инновациялық әдістерді пайдаланып, бағдарламалық сайттар, құралдар жасау, өздігіне қосымша білім алуды қамтамасыз ету. Электрондық оқулық. Электрондық оқулықтарды пайдалану барысында оқушы екі жақтан білім алады. Біріншісі пәндік білім, екіншісі компьютерлік білім. Электронды оқулық оқушының өз бетінше шығармашылық жұмыс жасауына, теориялық білімін практикамен ұштастыруына мүмкіндік береді. Электронды оқулықты шығарып көрген елестете отырып, тақырыпқа берілген тест сұрақтары шешеді. Ал электронды оқулықтың тест сұрақтары күрделенген тест пен жеңілдетілген тест түрінде болады. Компьютер сабақтары қолдану барысының екі бағыты бар. Қарастырып отырған тақырыптың мағынасын терең түсінеді. Екінші, жұмысты орындау барысында ғылыми зерттеу жұмысына тартылады. Оның бойында зерттеушілік қабілет пен ынта қалыптаса бастайды. Мультимедиалық кешен. Мультимедиалық кешен мәліметтерді дыбыс, анимациялық және графикалық бейнелерді біріктіріп, оларды аналогтық түрде, сандық түрде және керісінше сандық түрден аналогтық түрге ауыстыруға мүмкіндік беретін көп функциялы технология. Электронды оқыту дегеніміз оқыту барысында интернет пен мультимедианы қолдану. Демек, электронды оқыту мұғалімдерді ауыстырмайды, оның мәртебесін төмендетпейді. Немесе басқа сөзбен айтсақ, мұғалім мен білім алушы арасында өзара тірі байланысты жоққа шығармайды. Қайта оқыту барысының нәтижесін сапалы ету үшін жоғарыда келтірген анықтамалардан көрініп тұрғандай, интернет пен мультимедианы
үйлесімді және тиімді пайдаланудың жолдары іздестіріледі. Қазақстан Республикасының білім туралы заңында білім жүйесінің міндеті ұлттық және жалпы адамзаттық құндылықтарды ғылыми практика мен жетістіктерді негізінде жеке адамды қалыптастыруға және кәсіби таңдауға бағытталған білім алу үшін қажетті жағдайлар жасау. Оқытудың жаңа технологияларын енгізу, білімді беру, ақпараттандыру, халықаралық ғаламдық коммуникациялық желілерді шоу болып жасалған. Ақпараттандыру бұл оқыту мен тәрбиенің психолог-педагогикалық міндетін жүзеге асыруға білім беру жүйесінде қазіргі ақпараттық технологияларды қолданудың теориясы мен практикасын қамтамасыз ету, білімді ақпараттандыру, білім беру жүйелерді реформаланудың барлық негізгі бағыттарын қамтитын маңызды механизм болып табылды. Оның басты міндеттері ақпараттық технология келесі арзан тиімді қолдану болып отыр. 21-ші ғасырда ақпарат ғасыры болғандықтан адамзатқа компьютерлік сауаттылық қажет. Ал бұл сауаттылықтың алғаш баспалдығы мектептен басталады. Мектеп қабырғасындағы теориялық біліммен қатар практикалық білімді алғы шарттарды меңгеруі тиіс. Қай елде болсын, қазіргі ақпараттық технологияларды қолдану мен дамыту деңгейі материалдық базасының дамуымен қатар ең алдымен қоғамның интеллектуалдық деңгейімен және білімді жинақтау, меңгеру және қолдана білу қабілетімен анықталады. Барлығы сайып келгенде елдің білім жүйесінің даму деңгейімен және білімді ақпараттандыру проблемасымен байланысты. Электронды оқулық немесе басылым дисплей экранына көрінетін жай ғана мәтін емес, ол білім алушыға өз жолымен көрнекті материалдарын жеке меңгеруге арналған күрделі көп сатылы жүйе. Оқулықтың қажетті бөлімдерін қайталап игеру мен логикасын және өзіне тән етіп таңдап алып, осы сәтте ең керек деген материалды қарап шығуға мүмкіндік береді. Электрондық оқулықтың екі түрі бар. Біріншісі жабық электронды оқулық, екіншісі интернет оқулық. Жабық электронды оқулық тәуелсіз және тұрақты болып табылатын пәндік дәстүрлі оқулыққа арналған. Ол дербес компьютерде немесе локалды желіде қолданылады. Интернет оқулық. Интернет оқулық пен ашық оқулық ол сыртқы ақпарат көздеріне сілтейді және глобалды желінің серверлеріне біріне орындалады. Электронды оқулықтың ең қажетті бөліктерінің бірі курстың барлық тақырыптарын қамтитын гипермәтінді оқулық. Оқу құралы ретінде немесе конспект анықтама ретінде қолдануға болады. Оқулықтың төмендегі жағдайларын қамтамасыз ету керек. Бірінші, курс бойынша түсінікті навигация. Екінші, курсты іздеу кешенде көшпей берген тақырып бойынша іздеу. Үшінші, бұрын ашылған тақырыпқа қайта оралу мүмкіндігі. Электронды оқулықтарды құрастыру технологиясы бір-біріне тығыз байланысты төрт бөліктен тұрады. Мақсаттылы компьютер модульдері құрастырған тұрады. Модуль жергілікті жүйелік және функционалдық білім жиындары ол оқушының өз танымдық әрекетін тұсыратын түйіні болып табылады. Екінші, операциялық компонент интерактивті формадан берілген тапсырмаларды орындау арқылы іске асырылады. Нәтижелік бақылау компоненттері тест алу жолдары бақылау жұмысымен жүргізіледі.
Және соңғысы мазмұнда компонент гипермәтінді арқылы жүзеге асырады. Гипермәтінді терминдер ұғымдардың кестелердің графиктерден және гипермәтіндік бейне материалдар мен медиа объектілерден мен толықтырылады. Электронды оқулықтың пайдасы. Біріншіден уақыт үнемдейді. Көп ақпарат алады. Дайын көрнекілік. Үшінші мәтінді тереңірек алады. Төртінші ой өрісі дамиды. Бесінші өз білімін нақты бағалайды. Алтыншы шығармашылық жұмыс жасауына бағдар береді. Мультимедиалық гипермәтінді ресурстар және мультимедиалық беттерді жасау үшін гипермәтінді белгісі тілі HTML ақпараттық беттер жасау қалыптастыру және көрсету үшін интернетте қолданылатын стандартты тіл. Java тілі C плюс тіліне ұқсас мамандандырылған объектіге бағытталған бағдарламалау тілі. Берілген тіл интербелсенді графиканы және интернет ресурсында анимацияларды қолдануға арнайы жасалған. RML тілі Virtual Reality Modeling Language жүйеге қарапайым анимацияларға қарағанда шынайы объектілердің алдамшы көріністерін күштірек көрсетуге мүмкіндік беретін ең кең үш өлшемді объектілерді жасайды және орналастырады. Spring Suite бұл PowerPoint үшін кеңейтім. Оның көмегімен сіз бір күнде қарапайым презентацияны кәсіби онлайн курсқа айналдыра аласыз. Презентацияға суреттер, анимациялар, музыка, бейнелер, тесттер қоссаңыз курс дайын. Және оны корпоративтік сайтқа, блогқа немесе әлеуметтік желіге жүктеу болады. Курсты компьютерден, планшеттен немесе телефоннан аша алады. Курсы Lab. Бұл желіде интернет желіде қашықтан оқыту жүйелерінде компакт дискіде немесе кез келген басқа тасымалдағышта пайдалануға арналған интерактивті оқу материалдарының электронды курсын құру үшін қуатты және бір мезгілде оңай пайдаланатын құрал. Курсылар көмегімен бағдарламалау тілдерін білуді қажет етпейтін UIC ортасында оқу материалын жасауға және өңдеуге болады. Масоло. Бұл қарапайым бірақ функционалды құрал. Ол іс жүзінде оқуды қажет етпейді. Бірақ мультимедиалық білім беру мазмұнына құруда көптегі мүмкіндіктерді ұсынады. Масоло көмегімен сіз интерактивті графикалық электронды ресурстар, викториналар, сауалнамалар мен демонстрациялар жасай аласыз. Сандар. Білім беру мазмұнын құрудың ең қуатты қызметтерінің бірі. Сенсор көмегімен сіз кез келген жерде, соның ішінде iPad, iPhone, Android-та жұмыс істейтін электронды курстар жасай аласыз. Сіз PowerPoint бағдарламасында презентациялар мен материалдар негізінде курстар жасай аласыз. Сондай-ақ қызмет экранда бейне жазуға, аудио қосуға және тағы басқаларға мүмкіндік береді. Сендердің негізгі нұсқасы арқылы бірақ сіз тегін сынақ нұсқасын жүктей аласыз.
бекіту сұрақтарын. Бірінші, білім беру жүйесіне ақпараттандырудың оқытылықтардың маңыздылығы қандай? Екінші сұрақ, электронды оқулықтар арқылы ақпараттық технология жетік меңгеру деген не? Үшінші, басқаларды жасқымарға мысалдар келтіреміз. Назарларыңызға рахмет.